Спорттық шара әдеттегідей алдымен мемлекеттік гимнінен басталды. Одан кейін каратэ федерациясының вице-президенті қатысушыларға сәттілік тілеп, осы спорт түрінің даму қарқынына тоқталды. Айталық республикалық деңгейдегі жүлдегерлер қатарында ақмолалықтардың да үлесі басым. Ақмола бойынша осы біздің каратэ Шымкент-Шымкайда жақсы даму болып жатыр. Бізде мына Шүшіс қаласында көп қазір клубтар болып жатыр. Осы Көкшетауда міне 20 шақты жылдан бастап осы Шымкент-Шымкай өсіп жатыр. Енді біле қазіргі уақытта жасөспірімдер осы Ақмола Көкшетаудың спортшылары мына республика бойынша жақсы орындар алып жатыр. Тартысты додаға Астана қаласының сонымен бірге Қостанай, солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, Қарағанды және Ақмола облыстарының өкілдері қатысты. Аймақтық турнирден іріктелген балғындар осы жарыста да тосылмайтындарына сенімді. Маған каратэ ұнайды. 4 жыл айналысып жатырмын. Бүгінгі дайындық жақсы. Бәрін жеңіп бірінші орын аламын. Көкшетаудың намысын үкілеп шыққандардың да дайындығы көңіл қуантады. Олардың қатарында облыстық республикалық турнирді былай қойғанда әлемді бағындырғандар да бар. Мәселен, Анель Шаяхметова осы жылғы әлем кубогінде топ жарған жерлес каратэшінің осы жетістігі еленіп салтанатты шара барысында ақшалай сыйақы табысталды. Каратэмен 7 жыл айналысам, бүгінгі жарыста Көкшетау қаласының намысын қорғауға келдім. Тренировка болып жасалды. 2 апта бойы солай жүрдік. Жеңімпаздарға алғыс хаттар мен медальдар табыс етілді. Өздік көрінген каратэшілер алдағы уақытта ұлттық құрамаға қабылданады дейді жарысты ұйымдастырушылар. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.